сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Бүгін сіздерге өте қызықты платформаны көрсетейін деп отырмын. Ең алдымен мен каналыма жазылып кетіңіздер. Осындай қызықты платформалармен болашақта да бөлісіп отырамын. Міне, осы жерде кіргенде не қызықты видеолар, ойындар бар екен. Ең алдымен маған мына видео ұнады. ABC видеосын аштым ең бірінші. Бұл жерде бала билейді және де тапсырманы орындайды. Яғни оқушыны біз қимылдатамыз, физикалық түрде қимылдап тұрады және миыда жұмыс жасап тұрады. Енді көріп отырғандарыңызда осында видео ашылды. Әжде мен даусын өшіріп тастаған болатынмын, даусы бізге естілмей тұр. Әнезе алфабет деп тұр, енді бала қандай әріптерді біледі, қайталайды. Міне, A-A-A, alligator деп осы балалардың билегенін қайталап тұрып жасайды. B-B-B, balloon или B деген сияқты. C-C-C, camel деп осылай бала бірге қайталап әріптерді және сөздерді есінде сақтайды. Одан кейін арғарай, міне төмен қарай түсек, мынандай видеолар бізге рекомендацияға шығады. First day of school дегенді қосып көрдім. Бұл жерде сіздер еще тегін тіркеліп өздеріңіз сұрақ құрастырсаңыздар да болады, негізі Google-мен тіркеліп. Міне мына жерде ең алғаш мектепке барғанда қандай сөздерді білу керек? Teacher, students деген сияқты. Play basketball, там books, pens деген сияқты сөздер. Міне teacher барлығын көрсетіп жатыр. Бала қайталап үйренеді. Енді оның астына түсек, міне мынандай victories деп тұр, rainbow breeze, ойындар өте көп, видеолары билететін. Нары-бері ақтарып көріп жатырмын әзірге. Мына жерде Classroom, Google Classroom-мен бөлсеңіздер, немесе share батырмасын басып, ссылканы көшіріп алсаңыздар болады. WhatsApp-қа кез келген чатқа қоя саласыздар. Одан кейін Games деген бөліміне өттім. Ойындар бөліміне осы жерде Freeze It деген ойынды ашып көріп жатырмын. Loading, загрузка жүріп жатыр. Бұл жерде Dance, Freeze and Then, Dance Again деп тұр. Яғни билеп тұрып қатып қалады да Freeze деген кезде. Сосын тапсырман орындап ары қарай билеуді жалғастырады. Не Let's Play батырмасын басып көрек. Freeze it. Так, даусын өшіріп жатырмын. Play деп тұрады. Қазір Play батырмасын басамыз. Даусы қатты шығып кетті. Custom questions деген ол бізде сұрақтар құрастыру. Ал Quick Play деген осыны дайын сұрақтармен ойнай беруге болады. Мына жерде K деген kindergarten, яғни кішкентай балаларға арналған және сыныпты таңдайсыз. Осы жерде міне оқылым бойынша көбейту, foods тағамдарды, жаңағы эмоцияларды қайталауға, география жағынан жаратылыстану, азайту, қосу, уақыт, бөлу деген әртүрлі бағытта баланы қайталатуға letters дегенді таңдайық. Осы жерде continue батырмасын басамыз. Мысалы P деген әріпке бір сөз айту керек. Одан ары қарай билеуді бастайды. Билейді. Билеп тұрады да, сосын бір әріп шыға келеді. Сол әріптен басталатын сөзді бала тез-тез айту керек. Мысалы A, apple деген сияқты, and деп сөздерді айтады. Одан кейін қайтадан continue батырмасын басады. Қайтадан билеп тұрады. Қай уақытта әріп шыға келетіні бұл жерде просто белгісіз. Осылай бала билеп тұрған кезде қандай әріп шығатыны да белгісіз. Сол үшін балаға өте қызықты болады. Бұны сыныпта да орындатуға болады оқушыларға, немесе үйде де ата-ана ретінде өз балаңызды тексеріп көрсеңіз болады. Әріп бойынша қандай сөздерді біледі, қандай әріптерді біледі, бәлкім бұл әріптерді білмейтін шығар. Міне мысалы see, cat, camel деген сияқты car деп өз ойларын айтады. Енді ары қарай кетейік, тағы бір ойынды көрейік. Ары қарай freeze it-ті көрдік. Так, қайсын көрсек екен? Мына жерде. All games, осы жерде барлық ойын. Мен Монтана Джеймс дегенді көрейік. And the Palace of Pearl деп тұр. Бірінші сынып деп таңдасақ. Тоже custom questions или ELA questions дайын тұрады. Қайтадан енді сынып таңдап жатырмыз. Төртінші сынып irregular verbs, мысалы бұрыс етістіктерді таңдап көрейік. Let's play дегенді басамыз. Palace of Pearl дейді. Осындай ойындарды негізі телефоннан балалар ойнайды ғой, бірақ ол бізге ештеңе бермейді. Бала қимылдамай орында отырып ойнайды. Ал мына жерде бала не істейді? Қимылдайды және де ағылшын тілін үйренеді. Есіне түсіреді, қайталайды, есінде сақтайды.
Міне, мысалы, бірінші карточканы біз таңдадық. Бірінші карточка бойынша қазір тапсырма шығады. Міне, бала осы іс-әрекетті қайталап тұру қажет. Класс деп тұр, енді мында сынып болып қайталаса да болады. Қайталайды, қайталап тұрады да, ары қарай тапсырмасын орындау керек. Енді тапсырмасы шығады қазір. Міне, choose the correct past tense for form of the verb. Мына етістіктің дұрыс несін таңда дейді, өткен шағын. Crap таңдадық. Міне, 2 gems, 2 бриллиант ұтып алдық. Енді ары қарай жаңа компьютер ойнайды. Hands, all orange, travel to orange деп тұр. Міне, orange-ге дейін барады. Сіне тапсырманы орындады деп тұр мына жерде. Ол да 2 бриллиант алды. Енді ары қарай тағы да бір карточка таңдайсыздар. Уже қай жерге секіру керек? Brown-ға қарай секіру керек екен. Travel to brown деп тұр. Ол үшін мына іс-әрекетті қайталап тұрып тапсырманы орындау керек. Бала осы іс-әрекетті қайталайды бірге секіріп. Және тапсырмасын дұрыс таңдауы қажет. Оқиды да, choose the correct past tense form of the verb. Тоже біреуін таңдайды. Дұрыс болмаса, ол сол орында қатып тұрады, яғни қозғалмайды. Келесі этапқа өтпейді. Енді hands. Hands purple-ге өтті. Тұра артынан келе жатыр, яғни осы нені компьютерде жеңіп шығу керек. Енді мына жерде шеерде болса ссылкамен, балалармен чатта бөліссеңіз болады, ойнауға шақыруға шы. Сосын балалар кіретті бірге ойнайды. Чатта осылай бөлісуге болады негізі. Енді ары қарай save and exit деп бассақ, яғни осы ойынды сақтап ары қарай шығып кетуге болады. Енді не істеуге болады екен? Математикалық ойындар бар екен. Airtime барлығы негізі ашып көре берсеңіздер болады. Өздеріңіз сұрақ құрастырсаңыздар, немесе дайын сұрақтарын пайдалансаңыздар болады. Ең бірінші таңы copycat man дегенді пайдаладым. Таңдадым. Міне, how to play деп қалай ойнайтын оқып алсаңыздар болады. Немесе let's play батырмасын басып, бірден ойнай беруге болады. Copycat man тоже мысықтың айтқанын қайталап отырып, жаңағы сабақты қайталау керек, тақырыпты қайталау керек. Қазір Let's Play батырмасын басып көрейік. Play или YouTube деп тұр. Да, ойнау немесе қалай ойнау керек екенін біліп алуға болады. Тоже мына жерде Hue2 дегенді таңдасақ, не яғни мысықтың несін қайталау керек. Мына жерде мысалы choose a level Kitty, яғни кішкентай мысық, ол кішкентай балаларға cat и catman, master catman деп тұр. Яғни уровень бойынша бұл 1, 2, 3, 4 уровень ғой былайша айтқанда. Ең кішкентай уровень таңдайық. Мына жерде мысалы touchdown dance, тура осындай би билеу керек. Touchdown dance билеп тұрады бірінші, иә билеп тұрады, билеп тұрады. И оған екінші қимыл іс-әрекет қосылады. Қазір екі қосылады. Arm circles деп тұр, қолын айналдырып тұру керек. Яғни touchdown dance мында сұрақ қойған кезде соны қайталайды. Екінші, мына екінші іс-әрекетті қайталап тұрады. Одан кейін оған үшінші іс-әрекет қосылады. Енді дұрыс, мына екен дұрыс жасады десек, енді roll your shoulders, иықтарын айналдырып тұрады, үшінші іс-әрекет қосылады. Қайтадан бірінші іс-әрекет, екінші іс-әрекет, үшінші іс-әрекет, есінде сақтап сол іс-әрекетті қайталайды. Одан кейін оған төртінші іс-әрекет дәл солай қосыла беретін болады. Яғни бір іс-әрекетті, екінші іс-әрекетті және үшінші іс-әрекетті ол есінде сақтап қайталау керек. Үшіншісінде chicken walk. Chicken walk-ты қайталау керек. Суреттегідей. Тура жаңа карточка қалай ашты, солай қайталау керек. Енді назад батырмасын басып шығайық бұл ойыннан. Түсінікті болды деп ойлаймын. Phrase it-қа қайтадан кіріп, жаңа сұрақ жасауын көрейін деп тұрмын. Специально қандай сұрақтар қалай жасасақ болады. Міне, let's play батырмасын басамыз қайтадан. Phrase it, play деп тұрады, бірақ міне custom questions деп тұрады. Use your own questions. Мына жерде көрдіңіздер ме, тіркел деп тұр. Тіркелгеннен кейін өз сұрақтарымызды жасауымызға болады. Міне, manage question деп тұр. Тіркелу керек тоже.
жалпы ойындар түсінікті болды деп ойлаймын. Видео барлығы бұл жерде сондай балаларды қимылдатып отырып тілді үйреткенге өте көп пайдалы дүниелер бар екен. Осындай пайдалы видеоларды көріп отыру үшін міндетті түрде каналыма тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар, және де басқа да мұғалімдермен бөлісіп кетуді ұмытпаңыздар. Видеоны тамашалағандарыңызға рахмет. Сіздерге ұнады деген ойдамын. Болашақта өз пайдаларыңызға, жаратуларыңызға тілектеспін. Балаларыңыз жақсы оқысын.